Тагда ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракат. Кеш шарык ардакта агайын алемет. Мине тагда бир аптанын вакты сыргып, бүгүн касиеттүү жуманын кешинде, жуманын касиеттүү жумагынын баарлык кылчылыктарды жыйнап келип, кешке акшам вактынан өтө келе сиздер менен бүгүн сухбатыбызды тагда теледидар алдында жалгастыратын болабыз. Бүгүн бизде студияда конак бар, өздөрүңүзгө таанымал, элимизге белгилүү дин кайраткери, коом кайраткери, жазуучу Кайрат Жолдубай уулу. Ассаламу алейкум. Kareke, hoş geldiniz bizdegin arnamıza, hoş geldiniz Astana'ga. Elimizge tanımal din kayretkerimiz, siz ben köp ariptes bolduk, bizge başlılık jasadınız. Sizdin kitaplarınız ben bugünge köp degen jastar okup, tälim, bilim alıp jür. Biraz din kizmetindegi adam azamattarının düzelüğüne, oñ aluğuna, elimizdegi bir ruhaniyattın belgili bir bölçerde alga basıp, ilgerlewine sizdin eñbegiñiz orasa zor boldu. Şın mende ol bugündegi biz okup jürgen dini kizmetkerler okup jürgen kitaptar, sonun bası, soñğı kalamıñızdıñ uşı Kemel Adam attı kitaptan jalgastı. Sol kitap turalı jäne jalpı sonun atı turalı bir kişkine bizdin körermenderge tarkat berseñiz. Енді Кемел Адам деген кітапты мен ертеректе бастағанмын. Бұл кітаптың атауының өзі айтып тұрғандай, әрбір адам мына дүниеге келгеннен кейін кемелденуге тиіс. Адамнан басқа барлық жаратылыс ол кемелденбейді. Ол белгілі бір деңгейде тұрады. Құс екеш құс қанша ғасыр өтсе де сол бір ұясын салады, сол бір қалыпты өмірін жалғастырады. Сыр екі сыр да таңертең мөңіреп жайлауына кетеді, жаңа өріске кетеді, кеш жақын емшегін сыздатып сүтін алып келеді. Төлін туады, сосын ет болып сойылады. Оның миссиясы осы өмірде. Ал адам баласы олай емес. Адам баласы ұдайы жетілу керек, ұдайы кемелдену керек. Сондықтан адам баласының Құдай жаратқандағы негізгі миссиясы ол өзінің бойындағы қабілеттерді, мүлкіп жатқан қасиеттерді оятып жетілдіру. Сондықтан осын оятып, жетілдіріп, жан-жақты дамытқан адамға кемел адам деп айтады. Бұл енді менің тапқан терминім емес. Тарихта осы кемел адам деген көп деген кітаптар болған. Шығыста әсіресе Абдул-Карим Джелидің «Әл-Инсан Кәмили» туыла аударатын болсақ, кемел адам деген. Абай атамыздың толық адам деген концепциясы осы кемел адамның синонимен. Кемел адам қазақта бар сөз, сондықтан жастарға мотивация болсын деп, жастарға бағыт-бағдар беріп, жан-жақты жетілсін, сегіз қырлы, бір сырлы, төрт құбыласы тең тұлға болып өссін деген ниетпенен осы жастарға арнап жазған кітабым. Сондықтан оның атын кемелдену болғандықтан миссиясы кемел адам деп қойылды. Жалпы біріншіден көрерменде біз тікелей эфирдеміз, әдеттегідей тікелей студияға қоңырау шалып және өздеріңізге көрініп тұрған QR код арқылы алдымдағы планшетке сауалдарыңызды қоя аласыздар. Сонымен шын мәнінде өткен биылғы жылдың өзінде сіз жазған кітаптар белгілі бір елімізде бестселлерлік дәрежеге жетті. Біріншіден жастардың кітап оқуына қызығушылық тудырдыңыз, жастардың қазір алға талпынуы өте көп бар. Сонымен мынандай сұрақ мені мазалайды қарекі. Кемел адам деген нәсіп па? Білім ба, әлде еңбек пе? Бұл ізденіс, ыждағат, күрес. Күрес. Белгілі бір мөлшерде ме? Ол тоқтамайды. Ол өлгенше адам кемелденіп өтеді. Пайғамбарымыз саламның да адамның өсуі, өз-өзімен күресі қияметке дейінгі жалғасқан бір үлкен күрес деген. Ұлы күрес, иә. Сондықтан біздің күресіміз адам түзелуінің шегі жоқ қой. Иә, адам өзі бір ғажайып жаратылыс қой. Иә. Біз бойымызда қаншама мүлгіп жатқан қабілеттер бар. Сол қабілеттерді біз елемейміз, ескермейміз, дамытпаймыз, жетілдірмейміз. Егер адам баласы шын мәнінде сол өзінің бойында қабілеттер тани алса, ол өте үлкен бір тұлға болады. Кемел адам, тоқтайтаңыз, мен бір сөзіңіз білейін. Кемел адам кітабында мынандай бір қисса айтылады осыған байланысты. Баяғыда бір патшаның ел қызығатын, елдің аузында жүрген бір қымбат гауһартасы болды. Арнай күзетшілер күзетеді екен оны. Содан бір кәсіби ұры бұған көзі түсіп, ебін тауып, амалын жасап, әлгі гауһартасы ұрлап шығады ғой. Соны ұрлап шығып, ғимараттан қақпаның алдына келген кезде бұны күзетшілер байқап, артынан қуады. Бұл қаша жөнеді. Артында қалың күзетші келе жатыр. Құтыла алмайтынын біледі да,
Gavkar tastan acıda karşısında bir kayırışı kedi yuhtap atırken. Eşlisinden kabar yok. Sonun kaltasından süngürüp çürekte öz alıqay. Kaşa jümledi. Sonra ben ajaldın oğu arkasından deyip, əlgü kasi oru sözcerde met buladı. Әлгі кеде адам таңертең тұрады, хабары жоқ оның. Бейхабар қалтасында дүниенің ең қымбат гауқартасы бар екенін білмейді. Шірген киіммен өзі кір қожалақ баяғы өмірін жалғастыра береді, қалтасына қолын да салмайды. Сүйтіп жүрген кезде ол да мына дүниеден өтіп кетеді. Соның қиссаның қорытындысы мынау. Әр қайсымызда сондай гауқартас сияқты көптеген қабілет қарым бар. Мүлгіп жатқан, елемейтін. Сол ана қайыр сияқты, кедей сияқты қалтамызға қолымыз салмай, сол жаңа бойымызда гауқартасты алмай, жетілдірмей қабілеттерімізді талай адам өмірден өтіп кетіп жатыр. Иә. Өте жақсы. Сол мүлгіп жатқан, сіз айтқан бойымыздағы қасиеттер барлық адамға теңдей бөлінген бе? Жоқ, әр адамның өзінің қабілет қарымы болады. Біреуде артық болады, біреуде кем болады, біреудің бір жомартық жағы артық болуы мүмкін, біреудің басқару жағы артық болуы мүмкін. Мына қазір Gallup тест деген тест бар. Адамның бойындағы әртүрлі қабілеттерді танитын, соған бағыт-бағдар білетін, әлсіз тұстарын анықтайтын тест бар. Сол жерде байқап отырсаңыздар, мына Алла Тағаланың жаратуының бір шеберлігі әр адамға әртүрлі бояу жаққан. Біреуі басқару жағы, біреуі өнер жағынан, біреуі суреті жағынан, біреуі шешен, біреуі басқа бір қырынан, мәмілегер біреу. Әр қайсының бойында әртүрлі қабілеттер бар. Біреуі озып тұрады, қалғандары кішкене сәл кейінгі дәрежеде тұрады. Сол кейінгі дәрежеде тұрған нәрсені жетілдіруіміз керек. Ал ана озып тұрған қабілетті біз одан әрі дамытатын болсақ, сол істерді біз сүйіп істейтін боламыз және сол бағытта біз үлкен жетістіктерге жететін боламыз. Иә. Жа, мүлгіп жатқан қабілет қарым деп отырмын ғой. Мен бір тағы бір сөзіңіз бел бір мысал келтірейін. Иә. Мен мына Нұрбол Сейілбек деген күйші жігіт бар. Сол жігіттен мен сабақ алдым. Балам сабақ алды, күй үйрендік. Содан бір күні сол азаматқа айттым. Кемел адам кітабын жазып отырғам. Ай, Нұрболжан, сен күй тартып жүрсің, енді сенің бір өтінішің бар. Мына бүкіл ізгі адамдарға, кемелденген адамдарға арнап, қазақтың тарихында қаншама кемел тұлғалар болған, соларға арнап бір кемел адам деген күй шығаршы дедім. Сөйтіп едім, ана кісі жігіт көз бақырайып, ойбай Қайрат аға, мен композитор емеспін, сазгер емеспін, мен жай ғана бар болған күйшімін деді. Содан не керек? Мен айттым, жоқ, адамның бір байқамайтын, өзі мән бермейтін ішінде мүлгіп жатқан қабілет қарым болады. Сен соны қолдан бір күй шығарыш деп едім. Екі айдан кейін күй шығарып келді. Күйі керемет, мықты композиторлардың жаңағы оң бағасын алды. Бүгін сол Нұрбол бірге ерте келдім. Енді оның уақыт келгенде көрермендерге күйді орындап сіз кітабыңызда жүрек ілімін үйретер арнайы еңбек емес депсіз. Сонда жүрек ілімін үйретер, жүрек тыныштығын алып келер, жүректің белгілі бір дәрежеде тыныштығына, бақытына, мамыражайлығын алып келетін еңбек жазу ойыңызда бар ма? Немесе осы жазған еңбектеріңізді әрі қарай жалғастырып, толық жетілдіру тағы бар ма, жоқ қала ма? Енді мына кемелденудің түрлі сатысы бар. Бұл жүрек ілімі деген сөз, бұл сопылық ілім деген сөз. Оның мәртебесі өте терең. Бұны әр адам түсе алмайды оған. Түсу үшін ыждағат керек, белгілі бір дайындық керек. Сондықтан бұл көпшілікке арналған мотивациялық еңбек болғандықтан соның асын сызбайтын бұл діни әдебиет емес деп. Ал енді болашақта жазатын кітабымда қазір ойымда бар психология, сосын жаңағы жүрек ілімі, философия, үшеуін біріктіріп бір жақсы бір еңбек жазу ойымда бар, соның дайындығын жасап жатырмын қазір. Мен өзі сізді сырттай жақсы білемін де, біздің көрермендер бәрі жақсы біледі ғой. Мынандай мәселе бар. Адамның жаңағы сөзіне, ісіне, жалпы өмірдегі қазақ айтпақшы аяғына қарап асына іш дегендей бір әңгіме бар ғой. Осы қазір жалғастырамын, біздің бірінші қоңырауымыз бар екен. Алло, ассалаумағалейкум. Алло. Бір мана қалай кетіп тұрсың?
Алло, саламатсыз ба? Алло, сәлеметсіз бе? Тыңдап тұрмыз. Қалыңыз қалай? Рахмет. Мен сұрағым мынандай еді. Біз әкеміз қайтып кетті ерте кезде. Сол марқұм әкем маған көп нәрсе үйретті да, былай өмірде ақша табуды, кәсіптеймін деді мені. Ал інім бар да, інім кішкене, білмеймін ол басқа заманның тәуелсіздікті туылған, тәуелсіздік алған кезде туылған бала болғандықтан ба, оның тәрбиесі басқа болды ма, ерте болды ма, соған үйретпей кетті да, нан табуды қабілетті. Сол енді ол балаға не істеуге болады, қалай мысалы, ол да мысалы намаз оқығысы келеді, солай. Нешеде ол бала қазір? Ол бала нешеде? 91 жылғы. 91 жылғы бала. Тәуелсіздіктің кәдімгі айтқанда ұландары. Жақсы, рахмет, түсінікті. Не дейсіз? Мен естімедім. Мен өзім жауап берейін апай. Енді былай ғой, қазақ айтады, ештен кеш жақсы дейді. Жалпы айтқан болар едім, баланы, адамды тәрбиелеудің ешқашан кеш уақытысы болмайды, құрметті көрермен. Жалпы енді өтіп кетті деп қол сілтемеу керек, және қатты түзейм деп бүгінгі таңдағы белден басу, немесе қорқыту, үркіту, бүйтсең бүйтіп келесің дегеннен емес. Мүмкін ардақты пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның да әлемге түскені мейірімдік рахыммен түскен ғой. Сондықтан сол рахымдық арқылы, баурап алу арқылы біз дінді үйретуіміз керек, руханиятқа жетуіміз керек. Мына тақырыбымыздың өзі кемелдене болатын болса, рухани құндылығымызды да ата бабаларымыз солай жеткізген. Ұрысып, жекіп жеткізбеген бізді мүмкін жаман болады, ұят болады деген сияқты көп сала отырып тәрбиелеген, ортаға қоғамға сыйымды қып тәрбиелеген. Сондықтан да кішкене уақыт керек шығар. Ардақты пайғамбардың алдында да не бір адамдар келген кезде мейірімділікпен баулаған, тәкаппарларды сынбайым деген адамдарды сындырған, сондықтан осыған келу керек шығар. Кітаптар туралы. Кітап, мен білем, сіздің әр жерде бір ою, аят, яки болмаса сондай бір жазуға келген кезде белгілі бір ойланып, тіпті логотиптердің өзін жасаған кезіңізде біраз ой салатыңызды сырттай деп білеміз, өзімізде көрдік. Енді кітапқа оралғым келіп тұр. Кітаптың сыртындағы мұхабаңызға оралғым келіп тұр. Неге қара мен неге ақ? Енді өмір ақ пен қарадан тұрады. Иә. Соны көрсеткіңіз келді. Иә. Енді жалпы мына дизайнда әр детальдің мағына беру шарт емес, бірақ көзге жағымды, тартымды, анау жақта мен мұндалап тұру керек. Сол жағда ескерілген. Сосын енді ол кітабым былай жастарға мотивациялық кітап болғандықтан осы заманауи қазіргі тілмен айтатын болсақ минимализм дейді ғой, минимализм стилінде жасалған. Бұған арнайы дизайнерлер жұмыс жасады, көп дизайнерлердің несінен өтті деп айтуға болады. Талғампазмын кішкене, сол жағы бар. Кірпияжмын, сондықтан маған кітап жазу, қандай да бір дизайн таңдау көп жағдайда қиынға соғады. Жалпы құндылықтарымызды қазір біз жиі дәріптеп жатырмыз ғой. Өзіміздің мысалы айтайық, тарихымызда өткен ұлыларымызды, олардың өмір тарихын, өмірлердің жүріп өткен ізін, біздерге қалдырған сөздерін бір ұлы құндылыққа белгілі бір жол қып дәріптеп жатырмыз. Шын мәнінде сол, біз осыларды, сол өткендерімізді дәріптеп, осы жолмен жүрсек, жаратқанның ақ жолынан адаспаймыз ба? Адаспаймыз. Демек ол жол тарих бойы, ғасырлар бойы әптен сыннан өткен, өздерін дәлелдеген жол. Сондықтан ол жолдың, ол тамыры жоқ бәйтерек не істейді? Құлайды, иә? Тамыры жоқ ағаш құлайды. Сондықтан біз тарихымыздан сабақ алуымыз керек, тарихымыздан ғибрат алуымыз керек, тарихымызға сүйенуіміз керек, ұлы тұлғалардың өмірінен нәр алуымыз керек. Сол кезде біздің болашағымыз дұрыс болады. Тамырсыз ағаш құлайды. Өйткені кешегісіне сүйенбеген дүниелердің көбі бір жерде құлап жатады. Қоңырау бар екен бізде. Алло? Алло? Тыңдап тұрмыз, студиядасыз. Ассалаумалейкум. Уағалейкум ассалам. Аха, тыңдап тұрмын. Ағасыз, қалыңыз қалай? Жақсы, рахмет, алла разы болсын. Ұстаз, сізге сұрағым бар еді. Иә, иә. Бір емес, екі ұстаз отырмыз. Қайрат Жолдыбайұлы мырзаға. Аха. Студияға қосса болар еді біздің сұрағымызды. Жақсы, айта беріңіз. Сұрағым
Қазіргі заманда, қазіргі қоғамда дінді қалай ұстану керек? Қатты ұстану керек пе әлде заманауи сондай бір қоғамға сай? Қонаққа қойылып отырсақ. Енді дінді қатты ұстаймын десе, оның талабы жеткілікті. Осы сұрағым. Бірақ пайғамбарымыз бір хадисте айтады. Инна дина юсрин дейді. Дін ол жеңіл дейді. Дінді кім ауырлататын болса, ол оның астында қалып қалады дейді. Сондықтан жеңілдетіп ұстаңдар деген пайғамбарымыздың хадисі бар. Бұл бір, енді жеңілдетудің өлшемі не деген кезде, діннің іргелі-іргелі қағидалары бар. Кесек-кесек үкімдер бар. Солдан өтпесеңіз болды. Қалған жерде қоғамға сай, айналаңызға сай, өзіңіздің жағдайыңызға қарай реттеліп отырыңыз. Адамдардың қабылдауы. Сосын ана кейбір араб қоғамындағы кейбір қалыптасқан әдет-ғұрыптар дін деп ойламау керек. Құранда нақты үкім бар ма соған? Пайғамбарымыз нақты тыйымы немесе талабы бар ма? Соған қарау керек. Былайша қызылдан өтпеу керек. Қалған нәрсесі қоғамға, заманға, жағдайыңа қарай ыңғайлауға болады. Мынау енді тікелей біздің құндылығымыздағы айтатын болсақ, қазақ дәстүрінде қап қара болып көзіне дейін жабу, енді никап деп айтамыз, немесе халыққа түсінікті болсын паранжа. Осыны бір жасыратын жоқ, қоғам екке бөлінген дейміз. Мына қара киінгендер біздікі дұрыс дейді, мешіттердің ішінде де айтып жатамыз. Жоқ, біздікі дұрыс деп олар өз деңгейі айтады. Біз айтамыз, біздің ата-бабамыздың жалпы жасап айтқан Құранменен бұл қатай дәлелденбеген, тақ деген бұйрық жоқ. Осы туралы бір сіз кесіп айта аласыз ба? Қалай өз? Негізі бұған байланысты мен Имани Гүл деген кітабым бар, соның екінші бөлім бар. Осындай күрделі өзекті сұрақтарға жауап бергенмін. Күдікпен күрес деген бөлім бар. Сол жерде осы орамалға байланысты мен егжей-тегжейлі жауап бергенмін. Оның орамалдың бір шарттары бар. Бірақ қара киіну керек, бетіңді тұмшалау керек деген діннің ешқандай бір талабы жоқ. Олай болса, діннің қатал талабы жоқ жерде қоғамға қарай, заманға қарай, өзің ыңғайыңа қарай ыңғайлануың керексің. Қара киініп алғанмен сен өзің бір тақуалыққа жеттім деп тұрған шығарсың, бірақ қоғам сенен үркіп жатыр. Діннен суытып жатсың адамдар. Сондықтан ондай бір діннің қатал талабы жоқ жерде осы жағына абай болған дұрыс. Осы жерде неге біздің жастар осыншама құмар болып бара жатыр? Бұл еліктеу ме? Жоқ, белгілі бір адамдардың насихатының, яки болмаса біздің насихатымыздың дұрыс болмағанына ма? Неден деп ойлайсыз? Енді бұл жерде барлық қоғам жаппай қара киініп кетті, бетін тұмшалап алды деп айтуға болмайды. Енді қазір білесіз, ғаламтор заманы, жаһандану заманы, ақпарат ағыны, тасқыны бар. Сондықтан кейбір біздің қыздарымыз, қарындастарымыз сондай теріс ақпараттардың ықпалына түсіп кетуі мүмкін. Енді ондайлар қара жамылып жүргендер былай пайызбен алғанда өте көп деп айта алмаймын. Бірақ көп болмаса да оны ескертіп, осындай жұма кеші сияқты басқа да бағдарламалар көбею керек. Халықтың сауатын ашуымыз керек қой былайша айтқан кезде. Барлық нәрсе сол сауатын ашуға байланысты деп ойлаймын. Жалпы мынандай мәселе бар екен де зерттеу. Адамдар неге бір басқа бір ағынға кетеді, өз құндылығынан, өз тұғырынан, өзінің ата-бабасының жолынан басқа неге ауысады деген кезде, осы зерттеу, әлемдік дәрежедегі зерттеу мынандай түсініктеме берген екен. Жаңағы айтқан сауатсыздықтан, өзінің жіті білмегеннен. Осыған келісесіз бе? Өте дұрыс. Мына әртүрлі түстер бар ғой өмірде. Мыңдаған түс бар былайша айтқан кезде. Бірақ кейбір адамдар үшін дін ақ пен қара болды. Тозақ пен жұмақ. Ортада үлкен даңғыл жол бар. Сол бір шетінде жүреді. Содан барып адамдар былай кетіп қалса мен тозақ кетіп қаламын деп ойлайды. А шын мәнінде оған дейін қаншама үлкен даңғыл жол бар. Сол даңғыл жолмен жүрмей, шетімен, қиясымен жүреді басқа. Содан қорқады, тозаққа түсіп кетемін деп. Былайша айтқанда үлкен дүниені тарылтып алады. Енді барлық нәрсенің бастауында ол білімсіздік жатыр. Білімсіздік жатыр. Өзінің тарихын білмеу жатыр. Діннің сондай кең екенін, Құдайдың сені не қалап тұрғанын білмей жатыр. Әйтпесе пайғамбарымыздың мына бір хадисінде жетеді ғой. Алла тағала сендердің түр әлпеттеріңе, киімдеріңе, дене бітімдеріңе қарамай, сендердің жүректеріңе қарайды дейді. Басқа бір хадис айтады: "Ат-тақва хахуна" дейді. Тақуалық дәл осында дейді. Міне осыған басты назар аудару керек деп ойлаймын.
қызықтысыр. Мәңге, мәңге. Сұрақ бар екен. Тек сыртқы формаға емес, ішкі діннің мақсатына, Құдай тағала адамзаттан нені қалап тұр? Не бергісі келеді? Алла тағала рахымды, мейірімді. Өзі қоңырау бар. Алло, ассалаумағалейкум. Окей, окей. Окей. Айтыңыз, алло. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мен Қайрат Жолдыбайұлына қойғым келген сұрақты. Аха, тыңдап тұрмыз. Айтыңыз. Менің сұрағым, бізде, мен мектепте мұғаліммін. Бізге бір екі жыл бұрын жаһандық құзыреттіліктер деген вариативті курс берілген болатын. Бұл жерде енді тақырыбы эмоционалды интеллект және сыни ойлау деген. Сонан мен енді ізденіп жүріп эмоционалды интеллект дегенде осы Қайрат Жолдыбайұлы сіздің кітабыңызды кемел адамыңызды ақтара отырып эмоционалды зерде деген ұғымды сізден алдым. Сосын кейін сол бойынша жинақтап 34 сағатқа тақырыпты жинақтадым. Бұл жерде сізден сабыр тасы, уақытты дұрыс қолдану сияқты бір 5-6 бір тақырып алдым, сөйтіп енгіздім кітапқа. Бағдарламаға одан кейін Абайдың қара сөздерін, соңғы Лайсақ, Жігітбектің Лайсақтарын. Енді бұл кітап оқытқанға енді өзім бір 2 жыл, 3 жыл болды қолданып жатырмын. Біз мектепте оқытылып жатыр. Өте керемет, қазіргі жаһандану заманда балалардың өзін-өзі жеке дамуына жаңа молда Нұрлан кісі айтып жатыр ғой, жаңағы өле-өлгенше адам өзін дамыта білу керек деген сияқты. Бұл сейттайынан 7-ші сыныптан бастап дамытуға, жеке дамуға алып келетін керемет бір мәтіндер алдым сізден. Сұрақты нақтылаңызшы, апай, сұрағыңызда. Сұрағым сол. Бұл кітап бүкіл республика бойынша оқытылса екен. Соған бір қолдау көрсетсеңіз екен деп тұрмын. Жақсы. Қолдау керек. Оқытылмай жатыр ғой. Мына Гарвард университеті өзінің үздік деген университетті біз айтсақ 5-ке тамамдаған шәкірттерінің оқудан кейінгі өмірлерін 10 жыл бойы зерттейді. Бұлар не істетіп жүр екен? Алған білімдерін өмірде пайдалана алды ма екен деп. Қорытындысы қызық. Жаңағы мектепті үздік бітіргендер оқудағы жетістіктерін, университетті жетістік бітіргендер өмірде қайталай алмапты. Содан бұлар неге деген сұрақ қояды ғой. Зерттей келе сол бітірген шәкірттерінің эмоциялық зердесі төмен екен. Эмоциялық зерде дегеніміз не? Білімді алды, бірақ өзінің эмоциясына ие бола алмайды. Қорқыныш бар, үрей бар, бірінен кейін жасайын десе батылы жетпейді. Немесе адамдармен тіл табыса алмайды, эмоция шығып кетеді. Командамен жұмыс істей алмайды. Жиі шиеленіске түседі. Қиын кезеңде дұрыс шешім қабылдай алмайды. Қиындыққа тап болса табандылық таныта алмайды. Мінез жоқ. Дәл өзі. Көресіз бе? Осының салдарынан алған білімін пайдаланмайды. Эмоциясы сөйлеп кетеді. Эмоциясы бүкіл жаңағы жиған терген білімін қолдануға бөгет болып тұрады екен. Соның нәтижесінде қазір Америкада Дэниел Гоумен деген сияқты басқа да ғалымдар арнайы осы бағытта зерттеулер жасап, кітаптар шығарып, институттар құрылып, батыста колледждерде, мектептерде, университеттерде осы эмоциялық зердеге қатты мән беріп жатыр. Енді мына Кемел адам деген кітабында арнайы эмоциялық зерде деген тақырып бар. Сол жерде біз осы тақырыпты қазақша ашуға тырыстық. Мен бағдарламаның ыңғай келсе бір кішкене соны түсіндіріп жіберейін. Қалай қазақша аштық? Мына эмоциялық зерде дегеніміз бұл мына бірінші ақпарат адамның жаңағы эмоциялық орталығына келеді. Одан кейін барып мидағы ойлану, ақ пен қараны ажырату, жақсы мен жаманды екшеп тексейтін ойлану, рационалды ойлау орталығына барады. Сол эмоциялық орталыққа келген ақпаратты біз суытпай, оның импульсін баспай, бірден жаңағы ойлану орталығына бармай жатып не істеп жүреміз? Қуанып тұрып, ренжіп тұрып, өкініп тұрып, бір қорқып тұрып шешім шығарып жүреміз. Сондықтан ортада не керек? Кідіріс жасау керек. Жаңағы эмоциялық импульстің суыту керек былайша айтқан кезде. Осы кідіріс. Енді осыны Абай атамыз, енді қаншама кітап оқыдым, сонда қорытынды осы кідіріс жасауға тәрбиелейді, кідіріс жасауға үйретеді. Соның жаттығулары бар. Бірден шешім шығартпайды, байсалды болуға шақырады. Оның әртүрлі жаттығулары бар былайша айтқан кезде. Енді Абай атамыз осыны бір шумақ өлеңмен шешіп кеткен. Айтады: ақыл қайрат жүректі бірдей ұста, сонда толық боласың, елден
бөлөк дейт. Акыл дегенimiz ол жаңа рационалды ойлайтын орталык болса, жүрөк дегенimiz ол эмоциянын мекени. Энди ол экөө бириксе, ортак чечим чыгарса гана не болот? Ол дурус чечим болот. Ошол жерде кайра бир коңгуроо бар күтүп калды. Алло, тыңдап турмуз. Алло, ассаламу алейкум. Алло. Assalamu alaikum. Aleyküm selam. Bağlarım sizlerde körüp kuanıp oturumuz. Rahmet. Osu Kazakstan'da imamların içinde şimdi kayıtın yetkiden bası sonu bir kayrat yolu var bağırız. Sonu sizge kere sırak tuttun gibi. Ya ya. Keşe Mühdi'nin aytan sözü var. Arvaktar jaylı soğan özün köz varız kalayı ki öz ağızdan estikimiz gibi oturdu. Yende bu bir kışkentay bağdarlamanın ayasında bir gana sözben ya bolat bolmayt деп жооп беретин такырып эмес. Буну ар жагынан баштоо керек. Кай жерде болот, анын маанисы не, кай жерде болмайт, кандай кауп-катер бар, оган бөлөк бир теологиялык бир узак сухбат керек. Сондуктан бул суроонун жообун ренжимесеңиз башка бир алаңга, башка бир жерге калдырайык. Мүмкүн арнайы китабыма эңгизетин чыгарым, мүмкүн бөлөк бир подкастка келип айтатын чыгарым. Өйткени бул дурус айтылмаса қоғам оны сансаққа жүйріп алып кетеді. Бізде солай болды. Енді қайреге ақыр айтылғаннан кейін үшіне бұрсақ. Бір қоғамда таулы мәселе болып, зарурат жағдайдан баланста, бір имамның сол ішінде мен өзімнен де айтылған бір ипотека жайлы, несие жайлы айтылған бір сөз бар. Осыған бір кішкене түсініктеме берді ма? Қоғамдағы даулы мәселелер маған алдыма келіп отырсың. Иә, иә. Енді мен бұған байланысты бір жылда бұрын айтып тастаған бұл. Иә, айтылған рас. Иә. Жалпы қазақта үйің болмаса, күйін болмайды дейді. Рас. Үйсіз жүрген, тоз-тоз болып кеткен жастарды, қазақтарды үйлі болсын деп мемлекет арнайы бағдарламалар шығарады. Енді біздің мемлекет ол ислам жүйесімен басқарып жатқан мемлекет емес. Бүкіл банк жүйеміз соған негізделмеген. Осындай кезде біздің мұсылман бауырларымыз не істеу керек? Ол жерде енді азғантай бір пайызы бар деген сияқты. Осыған байланысты Мұстафа Зарқа сияқты, Шәлтүт сияқты, Қардауи сияқты ғалымдар бірнеше шарттарды келтіре отырып, пайызбен, ипотекамен үй алуға болады зәру жағдай деген. Бір, басқа үй болмау керек, екіншісі пайызы жоғары болмау керек. Құтыл алатындай болу керек. Өте қымбат үйді алып жесе болмайды, комфорт үшін жаңдай несіге барса болмайды. Деген сияқты. Жақсы, жалпы бұл бағыттан түсіндіңіз бе? Ешқандай бір рахмет. Енді біздің өзіміздің құндылығымыз, қазақтың бас құндылығына тоқтағым келіп тұр, сонымен уақытымыз да тамам болады екен. Біз домбыра. Нағыз қазақ домбыра. Осы домбыра туралы бір сөз айтсаңыз. Өйткені қазақты жігерлендіретін, өзіңіз ашып отырған кемелі адам ұлттық оңтүстік Қазақстан мектебіміз бар. Мектеп аштыңыз. Сол мектептің ішінде домбыра сабағы бар. Жалпы елімізде осы домбыраны көтеру, домбыра күнін белгіледік. Осы домбыра дінімізге, рухани, жалпы имандылыққа қарсы ма? Енді ән, музыкалық аспаптар, бұлар сөз сияқты. Сөздің жақсысы, жаманы, қауіптісі болады, ынталандыратын болады, тура сол сияқты. Бұны әнді, әуенді сөз деп түсінуіміз керек. Жалпы мына Құдай тағаланың жаратылысына қарайтын болсақ, барлық жер саз, әуен. Жапырақтың сыбдыры, судың сылдыры, күннің күркіреуі, тоты, бұлбұл жыршы құстардың ән салуы. Бұлардың бәрі былайшқан кезде бір әуен ғой табиғатта тұнып тұрған. Ендеше адамның табиғатында әуенге деген бір құштарлық бар. Кішкентай баланың өзін әлдилеп әуенге салып тербетсеңіз ұйықтап қалады. Мал екеш малдың өзін әуендетіп айдайтын болсаңыз жорғалап алып жүреді. Табиғаттағы бар нәрсені дін жою үшін келген жоқ, дін соны реттеу үшін келді. Бұның фәтуасын Абай беріп кеткен. Әннің естісі де бар, есері бар, тыңдаушының құлағын кесері бар дейді. Олай болса, енді жаңа айттым ғой, мен домбыраны үйрендім, балама үйретіп жатырмын, қыздарым пианино ойнайды. Сондықтан адамды демалдыратын, тынықтыратын, ой салатын кез келген музыка бұл пайдалы. Оның ішінде домбыра әу баста нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деген тіл ол біздің жанымызға жақын. Пайғамбарымыздың өзі мына даңғара деген музыкалық аспап бар, соның сүйемелінде әуен тыңдаған. Мен бір ғана мысал келтірейін. Пайғамбарымыздың әйелі Айша анамыз
өзінің бір туысқан қызын пайғамбарымыз жоқта тұрмысқа береді. Пайғамбарымыз келгеннен кейін Айша-намыздан сұрайды. Жаңа қызбен бірге бір көңіл көтеретін біреуді жіберіңдер ма дейді. Иннал аңсара юхиббуһум лаһу дейді. Аңсар елі олар дейді, юджиһум лаһу дейді. Аңсар елі әуенді көңіл көтергенді жақсы көреді ғой дейді. Біреуді жібермедің ба дейді, көрмесіз бе? Сондықтан адам болғаннан кейін табиғат болған демағысы келеді. Көңіл көтергісі келеді. Ол жаназа емес, ол өмір деген бір тек қана қайғыдан тұрмайды ғой. Тапсырайын. Рахмет, қайреке уақыт бөліп келгеніңізге. Абай атамыздың сөзіменен біздің ұлы құндылығымызбен құлақтан кіріп, бойдалар әсем ән мен тәтті күй. Көңілге жақсы ой салар әнді сүйсең, менші сүйдегі дегіле. Осы біздің қазы ел тұрғанша, әлем тұрғанша қазақ тұрсын, қазақ тұрғанша домбыра тұрсын, руханиятымыз мәңгі болсын ағайын. Келесі жұмада жүздескенше, сау саламатта болыңыздар.